Ей, болды, құрсын, ұрыспашы. Аниса, күле бермеші. Ей, сок төгілді. Мама, мыналар жынды ма? Привет, Жасминтайға қазір күшті үй жасаймыз да. Үй жасаймыз ба? Үй жасаймыз. Мынандай етіп қоямыз. И мына жаққа бүйтіп, бүйтіп екі жастық қойып, иә, қазір мына жағына, екі жағына жастық қоямыз, сосын бүйтіп үстін жабамыз. Сосын міне, достар, привет, Жашок. Енді қазір мынаның үстін жабамыз, сосын күшті болады да, Жашон. А, Жашонның үйі болды, достар. Мә, күшті ма, Жашон? Жашон, күшті ма? Мына жағын бүйтіп жауып қоямыз. Вау, достар, Жасминнің үйін қараңыздар. Күшті ма, е? Күшті ма? Осындай кішкентай ғана үйде өмір сүреді Жасмин да. 24 сағат ұстама, е. 24 сағат осының ішінде жатасың ба? А, осының ішінде тамақ ішесің ба? Мына жақта Жасминнің терезесі бар, міне. Привет де, привет де. Иә, жаным, күшті болып тұр. Қазір мен саған жейтін заттар алып келем да, Жашон. Жейтін заттар алып келейін ба? Осында кітап алып келейін ба саған? Жақсы, қазір отыр да ішінде. Достар, қазір Жасминге мандарин, яблоко, печенье, тәттілер апаратын боламыз. Міне, достар, мында компот, яблоко, мандарин, вафли, екі түрлі конфет. И осыны қазір Жасминнің үйіне апарамыз. Жасмин, мен келдім. Күшті ма? Мынандай жейтін заттар алып келдім саған. Мә, достар, Жасминнің жатысын қараңыздаршы, күшті болып жатыр. Планшет ойнап. Мына жақта, міне, Аяру ұйықтап тұрды, достар. Көзіңді жұмып тұр деп айттым. Қазір көзіңді жұмып, ішке кіретін боласың дедім. Қолында мынандай игрушкасын ұстап алған, ойыншығын. Көзіңді ашпа, жұм. Достар, Аярудың эмоциясын көреміз қазір. Жүре бер, жүре бер. Аш деген кезде ашасың, ашпа. Тұрады, Айса, көзіңді жұм сен де. Айса да келді, достар. Көзіңді жұм, көзіңді жұм, ашып қойма да. Аш дегенде ашасың. Ашпа, Аяру, сен де. Давай. Айса, достар, сабақтан келді. Көзіңді жұм, жүр, кел, жаймен кел. Көзіңді аш деген кезде ашасың, ашпаң. Мә, тоңып қалған Айса. Давай, жұмып тұрыңдар. Аш деген кезде ашасың. Бір, екі, үш, ашыңдар. Күшті ма үйі? Мен бірінші киімімді ауыстырып келейін. Сен тұрыңдар. Давай, ауыстырып кел. Күшті ма үйі Жашонның? Давай, 24 сағат осы жақта. Е, Жасминнің үйі күшті ма? Иә. Ал, достар, мына ойыншықтарын қайда қойсақ болады? Мында қояйын ба? Қалай болып тұрады? Осында осылай қояйын, иә. И Микки Маусты. Жасмин отыр күшті болып. И Мында қояйын. потом. Осылай. Аниса мынандай не алып келіпті. О, жұмса бермесін мені. Мынау не зат, Аниса, алып келгенің? Ой, мынандай зат алып келген, в общем. И мынаны мында қояйық, иә, осында қояйық осылай. Әдемі болып тұр. Мен осы жақта 24 сағат. Міне, достар, күшті етіп қойдық. Қалай, достар, үй күшті ма? Комментарий жазыңыздаршы. Сіздерге де ұнаса, лайк басып, комментарий жазыңыздар. Жасминтай, қандай ойын ойнап отырсың, Жасмин? Мынау дейтін, достар, терезесі, қараңыздар. Жашон, қара, Жашон, маған. Достар, Аяруда кірем дейді ка. Кіресің ба үйге, кірмейсің ба? Былай тұр онда. Сиясың ғой, ана жерге сиясың ғой, Жашонның. Басым сыймайды, басым. Басың сыймаса, былай жатасың шығып да. Жашон, көрсетші. Жасмин, не ойнап жатсың? Көрсетші, көрсетші. Тука бука. Қане, көрейік, не ойнап жатсың? А. Тока Бока ма? Достар, мына үйге менің де кіргім келіп кетті ғой, прям күшті болып тұр. Достар, Аяру ұйықтап тұрып алып, күшті болып отыр, фрукты жеп. Күшті. Күшті ма? Ұнады ма үй? Қандай екен? Жасмин, саған ұнады ма? Жасмин дейтін төріне өтіп алған ғой, күшті болып отыр, жастыққа сүйеніп алып, ал фрукты жеп. Жасмин, компот ішіп қарашы. А, достар, свет сөндірсең, вообще күшті болады екен, иә, шынымен, қараңғыда. Мен не, сыймаймын ба? Сиясың, ана жерге өтесің, мына жер, мынаны былай тартасың. Достар, Аниса да қалай да сыям мен, кіремін мен деп үшеуі кіріп алды. Аяғыңды ары қарай жібере ғой или, Аниса. А, Аниса, саған қалай, ұнады ма жалпы? Кәдімгі қуанып кеттің да көріп келген кезде. Күшті болып мандарин жеп отыр. Онда светті сөндіріп қойсаң, күшті болады екен, достар, иә, Аниса? Мына қыздың шашына жабысып отыр ғой мынау жамылғыш. Достар, бүгін бізде осындай үйшік жасағанда мен мен неше бес алғанымды айтайын ба? Айт. Мектепте төрт бес алдым. Молодец. Кеше де төрт бес. Алдыңғы бірінші күн бір бес, екінші күн екі бес, үшінші күн үш бес, төртінші күн төрт бес, бүгін бес бес алдым. Молодец. Жаңа келді Аниса сабақтан, мынау жасаған үйімізді көріп қуанып кетті. Қуанып емес, күліп. Енді қуандың ғой, күліп. Күлген жоқпын ғой мен. Күлдің ғой енді. Құмаш. Ренжимін онда мен жасаған үйді. Жасмин жасады ғой негізінде. Мен жасадым. Күшті ғой. Соны айтамын, достар. Палау жасап жатсың ба бүгін? Палау жасатқан жоқпын, картошка қуырып жатырмын. Онда не, компот? Компот Жашукке ашып бердім да, осы үйшікте ішсін деп, кішкентай үйінде. Менікі ғой бұл компот. Айса, сен неге маған олай айтасың? Мама, күшті болыпты демейсің, ренжідім мен саған. Күшті ғой енді. Ренжідім, достар. Аниса мамасын ұрысты. Комментарий жазыңдаршы, Аниса ұрыспа деп. Мә. Мен достарға факел көрсеттім. Мә, достар. Мен сендерге факел көрсеттім. Сіз сендерге көрсетіп, лайк басың, лайк басың, көбірек лайк басың. Айсаға көрсетпе деп. Жашоктың үйі ғой болды екен. Мен ұйықтаймын түнде по-любому. Түнде осында ұйықтайсың ба, Жасмин? Сен ұйықтамайсың. Жоқ, мен ұйықтаймын. Аниса, қойшы сондай. Жасмин та ұйықтайды, иә, Жасмин? Мен кішкене ары отырмайсың Күшті да. отыраппын. Мына апам жайылып алыпты ғой. Ал, не дейді саған? Ал, ал. Мына апам жайылып алыпты. Саған не деп жатыр? Бірдеңе деп жатыр. Жаным, жаным, ой, жаным, сүйіп жатыр. Не болды? Аяқ шыға тұршы. Аяру шыға тұр, бірдеңе істеймін дейді. Шашты қара. Мына жақта орын маған бермей қалдым. Ту. Мынандай гүлчастар істедім. Мынандай бір орын таңдадым өзіме. Қой, міне орын. Кетші. Қатын мал. Қатын мал деп айтпа, жынды екен ғой мына қыз. Сіңлісіне сөйтіп айта ма? Ұнамады маған орын алып. Аниса деймін. Шынды ма? Енді не? Сіңліңмен ұрысатсың сразу келіп. Аюка, сен де тыңдай қойсаң болады ғой апаңды. Апаң ғой ол сенің. Сол ғой. Жап сразу. Ей, А, жаба қойшы. ей, ұрыспаңшы, болды. Роблокс ойнап, Роблокс ойнауға болмайды деп өзі. Өзі Роблокс ойнауға болмайды ғой. Қойшы. Ей, Жасминнің үйін құлатып жібермейші, құрсын, тыныш отырыңызшы, ұрса бермей. Сендерге күштеп жасап қойсам, ұрысып бастайсыңдар сразу. Ей, шымыттамай, болды, ұрыспа, Аюка. Мә, мыналар дейтін. Видеоның, ей, компот төгесің, видеоның быт шытын шығарайын деп отырсыңдар, екеуің қырылып. Ана қыз сияқты отырмайсыңдар ма? Ей, құрсын. Аюка, не болды саған? Е, Аяру. Шынды екен ғой мына екеуі. Ей! Болды, қой. Ей, болды. Ей, болды мыналар. Достар, мыналар не істесем болады екеуін? Ей, Аниса. Ей, Аяру, шашын тартпа. Ей, құрсын, қойшы, болды. Ей, үйін құлатасыңдар ка, болды. Көйлегін тістепсің, ит құсап не қылып? Ей. Басталды. Ей, ей. Ту, Аниса, сен не істедің? Келіп ап. Көйлегің жыртты ма? Қумаш. Неге тістейсің көйлегін? Жындысың ба, ит құсап тістеп? А? Сен таяқ жегің келіп тұр ма менен? А? Болды, ұрдым, жылама да. Ей, болды, құрсын, ұрыспашы. Аниса, күле бермеші. Ей, соқты күлді. Мама, мыналар жынды ма? Аямай ұрам қазір. Ей, болды, жылама. Ту, не істедіңдер? Тым жақсы видео түсіріп отыр едім, быт-шытын шығардыңдар. Мынаны қара енді. Аниса, сүртесің ка енді өзің, быт-шытын шығардың. Өзім ұрып. Ей, Аниса, сен жынына тиіп бастайтын. Қойшы, болды. Жылама, болды. Мына жерді сүртейік. Тым жақсы Жасминнің үйін бұздыңдар. Иә, төкті мынау. Тым жақсы компот. Мына қыз үстіне жатып алды. Мынау итекші, енді мен қалай жатам? Өзімен өзім жатпайтын шығар. Сен енді жынына тиіп отырсың ғой. Аяру, болды, жыламай ақ қойшы. Ал. Ту, сен үйің быт-шытын шығарды, иә? Мына жейтін заттарыңды да бүлдірді. Мына қара. Шашун. Ұрайын ба екеуін? Шығың. Болды. Аяру, болды, қоя ғой. Болды. Жасмин, шығар жіберген несі? Кір, кіре ғой, кір. Үй, жаным. Анисаны өлтіріп ұрам қазір мен. Оқтау мен ұрам қазір, жақсы ма? Жылама. Аяру, сен сәл затқа жылай бермеші, өзің де шашын тартып ұрып отырсың ғой. Былай, соны айтамын, былай тұр десе тұрмадың өзің, қызым. Соған да жылай бересің. Мына қара, құлатып жібердің, сол түтіліпті, Аниса. Көрдің ба? Достар, біздің видеомыз аяқталды. Соңы осылай болып кетті, көрдіңіздер ғой.